Павлодар облысында мемлекеттік қызметшілер жетіспейді. Маман тапшылығы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығында құрылыс пен сәулет және жер қатынастары бөлімдерінде байқалады. Кейбір лауазымды орындардың бір жыл және одан да көп уақыт бос тұрғаны анықталған. Жалпы бұл сала бойынша 4083 штат бар. Бүгінгі таңда 3659 адам еңбек етіп жатыр. Қазіргі таңда мемлекеттік қызметшілердің орташа жасы Павлодар облысында 41.8, жұмыс өтілі бойынша, яғни орташа еңбек өтілі 12.8 жыл құрайды. Яғни 390 қорытындысы бойынша мемлекеттік органдардың да бос орындар саны 424 бірлікті, немесе 10.4% құрайды.